Сот жүйесін реформалау мәселесі Елордада өткен Қазақстан судьяларының съезінде талқыланды. Судьялар жиында қатысқан президент Қасым-Жомарт Тоқаев қазылар қызметінің саласын көтеру, сот саласын цифрландыру ісін жалғастыру, онлайн соттар өткізу аясын кеңейту, сот қызметінің барынша ашық болуын қамтамасыз етуді тапсырды. Әділдік іздеп сотқа барған азаматтардың бәрі бірдей сот шешімімен келіспейді. Соттан сотқа жүгіріп жататындар аз емес. Себебі төменгі жақтан әділ шешім таппаған шағымданушылар жоғарғы сотқа дейін жүгініп, ақырында мәжіліске, президент әкімшілігіне келіп жатады. Бұған дейін сот жүйесін реформалауға қатысты арнайы заңды қараған депутаттар да проблеманың барын айтқан еді. Соттар жабық мекемеге айналған, президенттің жарлығымен отставкаға жіберген судьяларды қайта жұмысқа алу үрдісі де орын алды. Заңгерлердің өзі заңды белден басып отыр деп сынаған болатын депутаттар. Сотта қаралып жатқан істердің ішінде жер дауы, отбасындағы жанжал, мемлекеттік сатылар саласындағы шағымдар өте көп. Жалпы қылмыстық әкімшілік істерге қарағанда азаматтық істің саны басым. Президент сот жүйесін реформалау жалғаса беретінін айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев қазылардың қызметінің сапасын көтеру, сот саласын цифрландыру ісін жалғастыру, онлайн соттар өткізу аясын кеңейту, сот қызметінің барынша ашық болуын қамтамасыз етуді тапсырды. Сот саласында кәсіби кадр тапшы. Елімізге жоғары білікті және тәжірибелі кадрлар қажет. Ең алдымен сот лауазымдарына іріктеу ісін жетілдіре түсу керек. Оның әділ өтуін қамтамасыз еткен жөн. Бұл жұмыста цифрлық технологияны қолданған абзал. Бұдан бөлек сот кадрларын дайырлауға қатысты жаңа ұстанымдар әзірлеу керек. Халықаралық озық тәжірибені ескеру қажет. Сондай ақ Тоқаев сотты онлайн өткізу жақсы үрдіс деді. Өздеріңізге мәлім, жедел жәрдем жүргізушісін соққыға жыққан Нұрболат Дакебаевқа, сондай ақ автобус жүргізушісін ұрған Дархан Ахметжановқа қатысты сот онлайн өткен болатын. Ал әйелін өлтірді деп сотталып кеткен экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты қоғам назарында болған еді. Бірнеше айға созылған онлайн сот процесін қазақстандықтар қалт жібермей қарап, қылмыстық істің орын алған әр сәтіне куә болды. Әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деген айыппен Бишімбаев 24 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Биыл сот отырыстары алғаш рет онлайн көрсетіле бастады. Осындай тәсілмен екі сот процесі өтті. Сот істері миллиондаған адамның көз алдында мейлінше ашық жүргізілді. Мұндай қадам жұрттың сот жүйесіне сенімін нығайта түсті деуге болады. Бұл әрине бұрын соңды болмаған жаңашылдық. Сондықтан судьялар мен айыптаушыларға қойылатын талап күшейді. Сотқа қатысушы тараптар ашық сот алаңында өз ойларын еркін жеткізе алады. Барлық сот отырысында осындай жоғары стандарт болу керек. Сондай ақ Тоқаев жоғарғы сот кеңесі дербес әрі кәсіби судьялар корпусын қалыптастырудың кепілі болуы тиіс деді. Кеңес құрамынан 2021 жылы әділет министрі, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің басшысы шығарылса, енді жоғарғы сот кеңесінің құрамын қайта қарап, прокуратура өкілдері болмауы мүмкін. С этой целью в 2021 году из высшего судебного совета были исключены министр юстиции и руководитель агентства по делам государственной службы. Нужно пойти дальше и еще раз пересмотреть состав высшего судебного совета, чтобы обеспечить объективность всего процесса набора судей. Международный опыт показывает, что в подобных органах не должны состоять представители прокуратуры. Следует тщательно проработать вопрос формирования сбалансированного состава высшего судебного совета. Вместе с тем надо стимулировать судей постоянно повышать свои компетенции, добросовестно и ответственно подходить к работе. Ескіше айтқанда, билер съезінде Тоқаев судьялардың жаңа әдеп кодексін қабылдауды қолдады. Мемлекет басшысының айтуынша, судьялар адалдықтың, дербестік пен әділдіктің жарқын үлгісі болуы керек. Судьялардың барлық өрескел заң бұзу әрекеттерін сот жюриі тексереді. Бұл тәсіл қазақстандық судьялардың тәртіптік жауапкершілігін арттырады. Президент судьялар арасында сот билігінің беделіне нұқсан келтіретін этика нормаларын бұзу фактілері бар екенін атап өтті. Кей жағдайда сот қауымдастығы оларға дер кезінде әрекет етпей жатады деп те сынады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен.